Баршаңызға қайырлы күн, менің каналыма қош келдіңіздер. Чизкейк Нью-Йорк дайындаймыз. Салқын майымызды ұнмен крошка жасап аламыз. Теркадан өткізіп алсаңыздар болады. ұн мен майымызды жақсылап араластырып аламыз. Үстіне сахарная пудра, жұмыртқа салып, жақсылап тесто елеп аламыз. Тестаны жаймас бұрын 30 минутқа холодильникке салып аласыздар. Тестаны пергаменттің үстіне қойып, жұқалап жайып аласыздар. Дайын болған тестаны алдын ала қызған пеште 170 градуста 20-25 минут пісіріп аламыз. Піскен тестамызды бөліп блендердан өткізіп аламыз. Бұл бізде песочная основа. Песочный печеньямызға сары май саламыз. Сары май комнатный температурада болу керек. Бізде осындай песочный основа шықты. Диаметрі 20 сантиметрлік формаға тестамызды саламыз. Форманың астына фольга төсеп аласыздар. Тестамызды жақсылап қолмен жайып шығасыздар. Тестамызды 20 минутқа морозильникке қойып аламыз, қатқанша. Енді начинка дайындаймыз. Творожный сыр комнатный температурада болу керек. Творожный сырдың үстіне қантымызды салып, лопатканың көмегімен жақсылап араластырып аламыз. Жұмыртқаны бір-бірден салып, лопаткамен араластырамыз. Үстіне 33% сливки құйып, жақсылап араластырамыз. Начинкамыз дайын. Начинка осылай біркелкі теп-тегіс болу керек. Қатқан печеньканы морозильниктен алып, үстіне начинканы құямыз. Алдын ала қызып тұрған пеште 130 минутта 60 минут пісіреміз. Бетін спатуланың көмегімен тегістейміз.
Пештеріңіздің градусын қадағалап тұрыңыздар, беті күйіп кетпеуі керек. Чизкейкті салқындатып, холодильникке 5-6 сағатқа қойып аламыз. Чизкейк дайын. Міндетті түрде жасап көріңіздер, сіздерге ұнайды деп ойлаймын. Менің каналыма тіркеліп, лайк басуды ұмытпаңыз. Ас болсын.